Бүгін Алматыдағы қалалық сотта шенеунік Бақыт Құрмашевтың қылмыстық ісіне байланысты брифинг өтті. Естеріңізде болса, Алматы облысы Ұйғыр аудандық салық басқармасының басшысы Бақыт Құрмашев 20 маусымда Lexus маркалы автокөлігімен Алматы қаласындағы Жансүгіров пен Жұмабаев көшелерінің қиылысында баласын жетектеген аяғы ауыр ананы қағып кеткен. Ол оқиға орнынан дереу тастап қашып кетпек болған. Қос көшелердің біріне бұрылған көлік иесін кездейсоқ куәгерлер қоршап, ол ұсталған болатын. Әкімшілік сотта Құрмашев өзінің кінәсін толық мойындады. Жәбірленушілерге қаржылай материалдық көмек көрсеткенін жеткізді. Кінәлі шенеуні қылмыстық кодексінің ұшпа бойынша жауапқа тартылды. Алматы қаласы мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының қаулысымен Бақыт Құрмашевті Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 467 бабының 3 бөлігі мен 468 1 бабы мен 469 бабының 2 бөлігі мен көзделген әкімшілік құқық бұзушылықты жасаған үшін кінәлі деп танылып, оған жаза ретінде 30 тәулікке қамалып, 7 жылға автокөлік құралын жүргізуге құқығынан айыруды белгіледі.